Конференция Европалық одақтың Erasmus бағдарламасының жобасы аясында заманауи ақпараттық технологиялар және жүйелерді компьютерлік модельдеу тақырыбында халықаралық деңгейде өтті. Бұл шара Қазақстан, Ресей және Европалық одақтың университеттерімен ынтымақтастықты дамытуды көздейді. Конференцияның негізгі мақсаты Қазақстанның, Ресейдің, Европа мемлекеттерінің бірлесе отырып алдыңғы қатарлы жобаларын және біздің оқып жатырған магистранттарымыздың, докторанттарымызбен бірге отырып ғылым саласындағы жетістіктерін бөлісу. Конференцияға қазіргі таңда қатысушылар Ресей, Украина, Болгария, Польша, Германия мемлекеттерінен IT саласындағы білікті салмақты ғалымдар өздерінің пленарлық мәжілісте баяндамаларын баяндап жатыр. Қазіргі таңда осы конференцияға 90-нан аса мақала келіп түсті. Оның ішінде 13-ке жуығы пленарлық мәжіліске баяндалып, ортақ шешімін табуда. Қалған жобаларды авторлар арнайы жұмыс жасау үстіндегі 5 секцияға жіберіп жатыр. Алдағы уақытта мақалалар ішінен үздік анықталады. Және барлық конференцияға келіп түскен тың идеяларды бейнетаспаға түсіріп, жиынты қылып шығаруды да мақсат етіп отыр сала мамандары. Конференцияның бірден бір мақсаты алыс жақын шетелдегі әріптестеріміз іргелі ғылым саласында өздерінің тәжірибелерін жастарға, жас ғалымдарға, PhD докторанттарға, магистранттарға бөлісіп, алдағы уақытта ғылыми жаңалықтарын, әдістерін бөлісіп, осы ортада пікір талас керек мәліметтерін алса деген ұсынысымыз, ойымыз бар. Екінші жыл қатарына өтіп жатқан бұл игі шараның алдағы уақытта да жалғасатынын және офлайн форматта да шетел мамандарымен тәжірибе алмасу жиындары өтетінін жеткізді.